еуропалық компаниялар қазақстанның кен байлығын игеруге атсалысуға дайын отандық өндіріс орындары үшін бұл инвестиция заманауи технологиямен мен білікті маман тартуға таптырмас мүмкіндік ал еуроодақ елдері үшін мұндай әріптестік жасыл энергетиканы дамыта отырып өз экономикасын әртараптандыруға мүмкіндік бермек өйткені қазақстан жаңғыртылатын энергетикаға ауадай қажет минералдар мен металдарға бай бүгін астана халықаралық қаржы орталығында еуроодақ пен қазақстанның бизнес серіктестігін дамытуға арналған форум өтті екі жақты ынтымақтастықты нығайтуға арналған іс шараға шетелден елуге жуық сарапшы қатысты европейским еуропалық одақпен сирек металл өндіру саласында әріптестікті дамыту туралы келісімге қол қойылған Мұнда шегізат жаңғыртылатын энергетикаға қажет осы келісімнің аясында атқарылатын іс шараның жол картасы қабылданған яғни бір бірқатар еуропалық компания қазақсында жұмыс істейтін болады мы вчера соңғы үш күннен бері Еуродақтың 16 мемлекетінен келген 22 компания өкілдерімен өскеменге барып сол жақтағы өндіріс орындармен таныстық шығыс Қазақстанның техникалық университетіне бардық ондағы өндіріске қажетті маман даярлығын көрдік бүгінгі іс шараға тағы да қатар компания қосылды Оларда жаңартылатын энергетика саласында әріптестік орнатуға мүдделі осы ретте шикізатпен тәжірибе алмасуда Транскаспи дәлізінің маңызын айта кету керек баламалы тасымал жолдарының ішіндегі ең оңтайлысы осы